Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай дәмді, өте тез дайындалатын сырники дайындайтын боламыз. Келесі рецепттерді менің каналымнан бірінші болып көру үшін осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Сонымен бізге 250 грамм сүзбе, 2 ас қасық қант, 1,5 ас қасық манка, 1 ас қасық ұн және 1 жұмыртқа қажет болады. Сүзбемізге 1 жұмыртқаны, қантты, манканы және ұнды салып, жақсылап араластырамыз. Сырникидің сүзбесі өте жақсы болып араласу үшін блендер қолдансаңыздар да болады. Блендер қолданбай-ақ осылай шанышқының көмегімен езіп алсақ та өте жақсы дәмді сырникилер дайындалады. Келесі кезекте сырникидің пішінін жасауға кірісеміз. Видеода көрсетілгендей етіп, осылай жасасаңыздар болады. Ең бірінші қолымызды да сырникидің пішінін жасайтын тақтайымыздың үстінде аздап ұндап алған дұрыс. Осылай пышақтың көмегімен немесе қолымызбен осылай сырникидің пішіндерін дайындап аламыз. Алдын ала дайындап аламыз, содан кейін барып пісіреміз. Сырникидің қалыңдығын өздеріңіз қалағандай етіп жасауға болады. Мен онша қатты қалың қылған жоқпын. Орташа қалыңдықта жасадым, өйткені тез пісу үшін. Достар, келесі рецепттерді менің каналымнан жіберіп алмас үшін осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Достар, сіздерге осы сырникиді таңғы асқа жасап көруге кеңес беремін, өте дәмді болады. Мен жасаған массадан осындай 7 сырники шықты. Келесі кезекте сырникиді пісіруге дайындаламыз. Ол үшін тапамызға осындай сары майды ерітіп аламыз. Одан кейін осылай сырникиларды салып, пісіріп аламыз. Екі жағын алмастырып пісіреміз. Пісірген кезде қызарғанша күтеміз. Тапамызда майды ертіп алғаннан кейін сырникиларды салғаннан кейін газдың отын ақырынға қоямыз. Бір ескертетін нәрсе, сары майды аз-аздан ғана қолданамыз. Достар, егер сіздерде манка жоқ болса, орнына ұнды көбірек қолдануға болады. Сырникилардың дәмді, керемет болып шығуы бұл біздің сүзбемізге байланысты. Сол үшін сүзбенің сулы түрін алып қолданған жақсы. Қарасаңыздар, міне аз ғана уақыттың ішінде біздің сырникиміз дайын. Таңғы асқа өте дәмді, керемет астардың бірі. Сіздер де дайындап көріңіздер. Кез келген соуспен, сгущенкамен, қаймақпен ұсынуларыңызға болады. Келесі рецепттерді менің каналымнан жіберіп алмас үшін осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар.